Сәлеметсіңдер ме, балалар? Математика сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – монеталар, бөлімі – ақша, теңге. Сабақты әзірлеген Дүненбаева Нұржамал Оңғарбаевна, Алматы қаласы, Түрксіб ауданы, номері 32-ші жалпы білім беретін мектептің бастауыш сынып мұғалімі. Мақсаты – теңгелік монеталардың құнын түсіну, бір-бірімен салыстыру арқылы қымбат монетаны арзан монетадан ажырата білу, монеталарды құны бойынша салыстыруға үйрету. Балалар, металл монета дегеніміз не? Монета дегеніміз металл ақшалар. Металл ақшаларға мыс, күміс және алтыннан жасалған ақшалар жатады. Біздің мемлекетімізде 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 және 200 теңгелік монеталар бар. Монеталардың құны номиналы деп аталады. Номинал неғұрлым жоғары болса, монетаның құны соғұрлым құнды болады. Балалар, біз сендермен монеталармен таныстық. Ал енді мынау монеталар пойызына монеталарды кему ретімен орналастырып шығайық. Ал бастадық. 200 теңге. 100 теңге, 50 теңге, 20 теңге, 10 теңге, 5 теңге, 1 теңге. Жарайсыңдар балалар. Сонымен бұл жердегі ең үлкен монета ол 200 теңгелік екен. Ал ең кішкентай монета ол 1 теңгелік. Жақсы балалар. Келесі тапсырма. Мына суретке мұқият қарайық. Әмияндағы берілген монеталарды олардың құны бойынша салыстыруды үйренеміз. Оң қолдағы әмиянда құны 5 теңгелік монета бар. Ал сол қолдағы әмиянда құны 10 теңгелік монета бар. Олардың саны бір болғанмен, оң қолдағы монетаның құны үлкен болады. Дұрыс айтасыңдар балалар. Келесі суретте құны 10 теңгелік монетада 2 монета бар екен балалар. Яғни 10 теңгеге 10 теңгені қоссақ 20 теңге болады. Ал оң қолдағы әмиянда құны 20 теңгелік монетадан 1 монета бар екен. Сол қолдағы монетаның саны көп болғанымен олардың құны бір-біріне тең болады екен балалар. Өйткені 20 теңге 20 теңге. Жақсы балалар. Ал келесі суретте сол қолдағы әмиянда құны 1 теңгелік монетадан 1, 2, 3, 4, 5 монета бар екен. Ал оң қолдағы әмиянда құны 2 теңгелік монетадан 1, 2, 3, 4, 5 монета бар екен. Жақсы балалар, олардың саны бір-біріне тең болып тұр. Яғни тең деп айтамыз ба? Жоқ балалар. Оң қолдағы әмияндағы монеталардың құны үлкен, өйткені 2 теңгеліктен 5 монетамыз 10 теңге болады. Жақсы балалар. Ал балалар, болмаса тәжірибе жасап көрейік. Құны 10 теңге болатын 1 монета, құны 1 теңге болатын 10 монетаға тең. Ондай болатын болса, 10 теңге алу үшін неше 2 теңгелік монета қажет? Ойланайықшы. Дұрыс айтасыңдар. Құны 2 теңгелік монетадан 5 монета қажет екен. Келесі тапсырма. 20 теңге алу үшін неше 10 теңгелік монета қажет? Ойланыңыздар балалар. Дұрыс балалар. 20 теңге алу үшін құны 10 теңгеліктен 2 монета қажет екен. Келесі. 20 теңге алу үшін неше 5 теңгелік монета қажет? Дұрыс балалар. 20 теңге алу үшін құны 5 теңгеліктен 5 монета қажет екен. Жақсы балалар. Ал енді мына тапсырманы орындап көрейік. Монеталар қатарына қара және ондағы заңдылықтарды тап, қатені түзе дейді. Жақсы балалар. Мына тапсырманың А нұсқасына қарайық. Қай заңдылық бойынша монеталар орналасқан екен?
Дұрыс айтасыңдар, өсу ретімен орналасыпты. Онда қатені түзей отырып, монеталарды өсу ретімен атайық. 1 теңге, 2 теңге, 5 теңге, дұрыс сосын 10 теңге, сосын барып 20 теңге екен. Жақсы балалар. Келесі әніс қасында кему ретімен орналасқан екен балалар. Ал осы жерде қатені түзей отырып, монеталарды кему ретімен атайық. 20 теңге, сосын дұрыс айтасыңдар, 10 теңге, 5 теңге, 2 теңге, сосын бар 1 теңге екен. Жарайсыңдар балалар, заңдылықтарға сүйене отырып, монеталардың қатесін түзетіп атадық. Келесі тапсырма, шығарып көр дейді. 20 теңгелік тең сома алу үшін құны 1 теңге, 2 теңге, 5 теңге, 10 теңге болатын монеталардың нешеуін алу қажет? Құны бірдей монеталарды қолдан. Яғни 20 теңге алу үшін құны 1 теңгеліктен неше монета қажет балалар? Дұрыс айтасыңдар, құны 1 теңгеліктен 20 монета қажет екен. Келесі, құны 2 теңгеліктен неше монета қажет екен? Дұрыс айтасыңдар балалар, 10 монета тексеріп санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 монета қажет екен. Жақсы балалар, ал құны 5 теңгеліктен неше монета қажет 20 теңге алу үшін? Жақсы, құны 5 теңгеліктен 4 монета қажет екен. Ал құны 10 теңгеліктен неше монета қажет? Иә, дұрыс балалар. Құны 10 теңгеліктен 2 монета қажет екен. Жарайсыңдар балалар. Теңгелік монеталарды құны бойынша бір-бірінен ажырата алдыңдар. Ал енді балалар, мына сұрақтарға жауап беріңдерші. Құны ең кіші монета қандай? Құны ең үлкен монетаны ата. Монеталарды құны бойынша кему ретімен айт. Құны 20 теңгелік монета қандай монеталардан артық, қандай монеталардан кем? 20 теңге алу үшін неше 1 теңгелік монета керек? 10 теңге алу үшін неше 5 теңгелік монета керек? Балалар, сендер бұл сұрақтарға дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Ал енді жетістік баспалдағына келетін болсақ, балалар, бүгін сіздерге сабақ түсінікті болған болса, онда жарайсыздар. Тапсырманы менімен бірге орындап болдыңыздар. Аздап қиналған болсаңыздар, оқасы жоқ, үйреніп аламыз. Ал тапсырманы орындай алмай қиналған болса, осы бейне сабақты қайта қарап шығамыз. Назарларыңызға рахмет.